Отырсаңыз, бұл есепті міндетті түрде теңдеулер жүйесі арқылы шығарамыз. Енді бұл жерде сіздерге берілген 95 мл оттегінде метан және пропанның қоспасы жағылған және бұларды реакциядан кейін өлшеген кезде олардың көлемі 60 мл болған. Енді бізге табу керек метанның көлемдік үлесі мен және пропанның көлемдік үлесі, яғни процент бойынша олар қанша процент екен. Бірінші біз бұл жағдайда не істейміз? Бірінші метанды жағайын десе, бұл жерде бізде көміршаны жағамыз, ол кезде енді бұларды теңестірейік, мынаны 2 қоямыз, мына жаққа 2 қоямыз, мына жаққа 4 қоямыз. Енді қарап отырсаңыздар, көлемі бойынша бұл 95 мл оттегі, мына 95 мл оттегі деген шама, ол бізде менікі, осы жерді қарасыздар, осы жерді. Ал мына жердегі шама, ол бізде 25. Ал бізде газдардың, яғни реакциядан кейінгі газ, ол бізде 60 мл, яғни мына екеуінің, енді бізде реакцияға түспей қалған, яғни оттегі, реакцияға оттегі, ол бізде Z шамаға тең. Енді біз теңдеулер жүйесін құрайық. Теңдеулер жүйесінің шамасы, яғни 2 оттегі, метан кезінде 2 оттегі жағылды, ал пропан кезінде 5-ке тең. Ал үшіншісінде бізде газдардың көлемі 60, яғни бұлардың көлемі 60 мл. Осы шамаларды қазір ескере отырып теңдеулер жүйесін құрамыз. Біріншісінде газдардың қоспасы бойынша, яғни плюс Y тең нешеге? 25-ке. Яғни бізде реакцияға түспей қалған. Үшінші шама ол X плюс 3Y плюс Y, осы бізде нешеге тең? Екінші мен үшінші теңдеудегі біз ол жерден Z-тердің шамасы жойылады, сонда X плюс. Сонда бірінші теңдеу X плюс болса, енді екеуінен де біз не істей аламыз? Азайту арқылы X-ларды жойыламыз. Сол кезде бізде Y нешеге тең болады? 10-ға тең болады. Енді онда неге тең? Бізде 15-ке. Яғни X деп отырғанымыз бұл жерде неге? Бұл не? Пропан газ. Енді әрқайсының көлемдік үлестерін табайық. Көлемдік үлестерін табу үшін біз міндетті түрде олардың шамалары. Жалпы олардың көлемін білеміз, есептің шарты бойынша 25 мл. Ал енді бұл жерде реакция нәтижесі 10 түзілген, яғни 10-ды жалпы массасы 25 мл бөлу арқылы оны 100% көбейтетін болсақ, оны біз неше пайыз екенін білеміз. Бізде нешеге тең? Енді 25 арқылы біз оның неше 60% екенін бұл әр газдікі жеке табылды. Сіздерге видео пайдалы болатын болса, міндетті түрде реакцияларыңызды аямаңыздар.